бірінші көк бұрыштағы спортшыны таныстырып өтемін. Оның жасы 24-ті, салмағы 71 келі, бойы 178 сантиметр. Оның жеке рекордыңы 3 жеңіске жеткен, бір жекпі-жекті жеңілістің әші дәмін татқан. Өзбекстанның үш ұсанда күресінен жүлдегері Асалбек Абдул Муталипов. Ардақты ағайын қазақ елі, ал енді қошеметпен қарсы алыңыздар. Октагонның қызыл бұрышында, жасы 26-да, бойы 180 сантиметр, салмағы 71 келі. Оның жеке рекордыңға 7 жекпі-жекті жеңіске жеткен, 2 үнде жеңілістің әші дәмін татқан. Былтыр Римде өткен Панкратионнан әлем чемпионатының күміс жүлдегері Арлан Про Тим командасының өкілі Қазақстан Қызылорда Олжас Есқараев. Сонымен құрметті көрермен, міне біз қос спортшыны таныстырдық. Бірі Асылбек Абдулмуталипов Өзбекстан, екіншісі Олжас Есқараев 24 жасар тақиетінің өкілі. Қызылорда 26 жасар қазақстандық шеберге қарсы. Олжас жалпы жұдырықтасуға өте шебер, соңғы кездері күрестерді жақсы меңгерген спортшылардың бірі. Естеріңізге сала кетеміз, бұл жылы Қазақстан сынында Мұрат Бақторазовтан төрешілердің шешімімен басым түскен. Ал қазір Олжас Есқараевтың Асылбек Абдулмуталиев қарсы жекпе-жегі. Міне, өзбек жігіті салған жерде қарсыласын жығып алуға тырысқан еді, бірақ Олжас, көрдіңіздер ғой, қорғаныс қандай мықты. Қарсыласын аз болмағанда жауырын жерге жеткізіп, алғашқы ұпайына ие болуға шақ қалған еді. Міне, өзбек жігітінің біздің спортшыға қайратын өткізе алмай жүргенін байқап отырмыз. Бірақ біздің жігіт мықты екен деп арқаны кеңге салуға болмайды, өзінің мықтылығын жекпе-жекте дәлелдеу керек. Міне, өзбек өте шалт қимылдады, бірақ өзі түсіп қалуға шақ қалды. Егер Олжас дәл осы жерде жұдырық жұмсап үлгерсе, біздің қонағымыздың жағдайы қиындау болушы еді. Асылбек Абдулмуталипов та оңай қарсылас емес екендігін көріп отырсыздар. Ушу санданың өкілі, яғни ұрысуда оңай қарсылас емес деген сөз. Дегенмен Олжас үшін бұл жекпе-жекті мерзімінен бұрын аяқтау өте маңызды. Үш раундтан тұратын жекпе-жек, әрине көпшілік бұл жекпе-жек мерзімінен бұрын аяқталады дегенге сенеді. Көрейік енді қазір өзбектің енді шындығын айту керек, сондай бір керемет тегеуірінділігінен хабарымыз жоқ. Негізінде бұл спортшыға қарсы Бобырбек Құрбанов октагонға шығуға тиіс еді, бірақ Бобырбектің жарақат алып қалуына байланысты міне өзгерістер болды. Міне көріп отырсыздар, қазір қылқындыру әдісі, және бұл жекпе-жек аяқталар сәтке де жақынбыз біз. Иә, бітті. Біз осылай болжадық қой, Арман. Бұл жекпе-жек мерзімінен бұрын аяқталатындығына сенгенбіз, және біздің спортшымыз күткен нәтижені берді. Да, улучшает свой рекорд Олжас Есқараев до 8 побед. Это, напомню, что третья победа болевым приемом для Олжаса Есқараева. И мне кажется, самая быстрая победа в активе, в карьере Олжаса Есқараева. Ну, сейчас послушать, на каких именно секундах смог закончить бой досрочно. Жеңіске жеткен Олжас Есқараев. Иә, Олжас осы қазір ғана ата-анасының алдында айтты болған оқушыны көз алдыға десе, бірақ бұл шын мәндері біздің жігітіміздің мәнері осылай. Міне, Олжас Есқараев өзінің бапкерлерімен бірге естелік суретке түсуде. Өте керемет өткізілген жекпе-жек, және Олжас Есқараевтың жеңісімен баршаңызды шын жүректен құттықтаймыз. Да, безусловно, это, как сказал Ержан Мухаш, на первой минуте первого раунда практически смог завершить бой досрочно. И это самая быстрая победа для Олжаса Есқараева в карьере.
Мне кажется, что все-таки Олжас Искараев уже вырос с уровня проведения боев на территории Казахстана. Мне кажется, уже уровень его оппозиции, либо нужно уровень оппозиции уже приводить бойцов выше, чем вот сейчас нынешний, либо его уже, Олжас Искараева, уже пытаться проводить бои в рамках турниров, российских турниров, крупных, М1, Fight Nights, Global, либо уже пытаться за рубежом где-то проводить турниры, может даже в США, потому как уровень, конечно, Олжаса Искараева намного был выше в этом бою.